Саран шахтасында жаңа тазарту нысаны пайдалануға берілді. Осылайша ArcelorMittal Теміртау компаниясы аймақтың экологиясын жақсартуға өз үлесін қоспақ. Жаңа станция тәулігіне 700 текше метрге дейін суды тазартып, Соқыр өзеніне құяды. Ендігі жоспар мұндай құрылғыны тентек шахтасына орнату. Бұл тазарту қондырғысын жобалау мен салуға 1 жылдан астам уақыт кетті. Қазір мұнда барлық іске қосу жөндеу жұмыстары жүргізіліп, станция пайдалануға берілген. Мұнда тәулігіне 700 текше метрге дейін ағын су өңделеді екен. Мы сбрасываем очищенные источные воды. Біз мұнда ағын суларды сүзгіден өткіземіз. Бұл сулар АБК-дан, душтардан, әкімшілік ғимараттарда қолданылатын сулар. Асхананың және жаңбырдың суы осы канализациялық құрылғыға келіп құяды. Бүгін таңда өнеркәсіптік нысандарға қойылатын экологиялық талаптар күшейте түсуде. Саран шахтасында жаңа тазалау қондырғысы механикалық тазалаудың үш сатысын қарастырады. Мұнда реагенттік өңдеу және суды физикалық химиялық тазалау жүргізіледі. Мысалы, кварц құмымен белсенділігін көмір сүзгілері суды мөлдірете және ауыз суды дайындауға қолданылады. Біз тек қана экологиялық технология орнатуды мақсат еткен жоқпыз. Оған қоса жаңа заманауи, адам күшін көп қажет етпейтін құрылғыларды орнатқымыз келеді. Бұл шаруа қолымыздан келеді. Бүгінде нысан толығымен автоматтандырылып, тек бір компьютермен басқарылады. Саран шахтасының тазарту станциясының жұмысы толықтай дерлік автоматтандырылған. Жүйе жоғары ақауларға төзімділікке ие және импульстік кедергілерден, астын кернеулерден және найзағайдың қайталама әсерінен қорғалған. Нысанның жұмысын бірнеше адам ғана атқарады. Алдарыңызда оператордың толықтай автоматтандырылған жұмыс орны. Бұл жерде қызметкерлер бүкіл технологиялық процесті басқара алады. Датчиктердің көрсеткіштерін алады, құрылғыларды жағдайын хабардар болады. Нысанның жұмысы компьютермен басқарылады және агрегаттың датчиктерінің қызметінен ақпараттар келіп түсіп отырады. Жүргізілген жаңғырту өңірдің экологиялық құрамын жақсарту бойынша жұмыстың маңызды кезеңі болып табылады. Кешеннің жұмысының басталуы осы кезеңде біз кешеннің оң нәтижелерін көріп отырмыз. Біз шахтадан алынған ағынды суларды неғұрлым мұқият прогрессивті тазартуды аламыз. Яғни механизмдер іске қосылған жабдық өзінің сапасы мен бағыты бойынша біз қазір жұмыс істеп жатқандарға қарағанда әлдеқайда жоғары. Тазартудан кейін осы өндірістік нысанның ағынды сулары Соқыр өзеніне түседі. Жүргізілген талдаулар оны қоршаған ортаға қауіпсіздігін көрсеткен. ArcelorMittal Теміртау компаниясы басқа кеніштерде де тазарту қондырғыларын жаңғыртуды жоспарлауда. Аян Алматұлы, Николай Шевелев, 5-ші арна.